Індетке екпе ғана тосқауыл болмақ. Атырауда спутник V вакцинасын егудің екінші кезеңі басталды. Облыс әкімінің орынбасары Бақытгүл Хаменова екінші дозасын тағы да алғашқылардың бірі болып салдырды. Осы қызмет үшін өңірде 24 медициналық мекеме дайындалған. Арықсын Зейнер Ғали айтады. Бақытгүл Хаменова алдымен дәрігердің жіті бақылауынан өтті. Кейін алгоритмге сәйкес антидене қалыптастыру үшін вакцина салдырды. Алғашқысынан кейін бойын жайсыздық билеген, үш күнде денеде ауырсыну сезілген. Алайда бұл медициналық тілмен қалыпты жағдай, дейді Бақытгүл Қайыржанқызы. Етпен сүйектен жаралған соң сезесің, бұл екінші вакцина кішкене ашылау, ауырлау. Енді оның ары қарай қалай өтетін, енді организмге байланысты. Әрине бірінші вакцина алғаннан кейін де көп адамдардың көбінде температура болды, менің өзімде де температура болды, дененің ауырсынуы болды, мысалға үш күн. Ол медициналық тілмен айтқанда ол дұрыс құбылыс. Адам енді өзінің денесіне вакцина екпе кіргеннен кейін ол дене организмімен күреседі. Сондықтан да екінші вакцинадан кейінде бұндай жағдайлар орын алуы ықтимал. Бірақ одан кейін адамның көңіл күйі ешқандай да әсері жоқ. Сен өзіңде бір қорған бар екенін сезініп жүресің, қорғанышың бар екенін сезіп жүресің. Айта кетейік, өңірде коронавирусқа қарсы вакцинациялаудың бірінші кезеңі 1-15 ақпан аралығында жүргізілді. Осы мақсатта Атырау қаласында 16, ал аудандарда 8 орын ашылған. Сол екпені алғаш қабылдағандардың бірі нөмір 3-ші қалалық емхананың дәрігері Марат Есжанов. Жасы 73-тен асса да екпені өз еркімен салдырыпты. Өйткені 43 жылдық еңбек өтілі бар маман індеттің емі осы, дейді. Ешқандай адамға білінетіндей температура көтерілу, немесе жөтелу, әлсіздік, ондай бірде болған жоқ. Сабыр 10-15 минутте отырып та алғаннан кейін жұмысымызға кірісіп кетті. Енді бүгін екінші этабына келіп тұрмыз. Алла қаласа аламыз, бәрі жақсы болады деп ойлаймын. Енді мына өзімнің әріптестерімді, жергілікті тұрғындарды осыған шақырамын. Облыстық денсаулық сақтау басқармасының хабарлауынша екпенің екінші партиясы наурыз айының басында жеткізілмек. Енді вакцинаны педагогтар, учаскелік полицейлер, студенттер және мемлекеттік қызметшілер алады. Өңірге шамамен 50 мың доза әкелінеді деп жоспарлануда. Зейнер Ғали, Артур Бұтпанов, Атырау арнасы.